Ойырт бек иске. Бұл ертта түбәсі алға, суы ек, канализациясы ек. Яңа Троицк ауылының бұлын урамандағы әлігі екі қатлы ерт бередегі бірдәмір көфатырлы үй. Мұндағы кішілер бірер күнні түбәсіз оянудан қорқып яши біздейлер. Кішілі жіл уақытында оны енді бірнеше тапқыр жіл қойырып атқан бола. Әлігі ертта 8 фатыр бар, аларда 12 кіші ғымыр үйте. Бұл ерт балансты бір көйтірмей. Кәгәзір келе бігі зұр бәйелер білен 40 000-35 000. Шынын халі оқча 40-ші елға халі түлесіз, анары сізге асыбыз, канализация суы асыбыз, түбәне асыбыз. Кішілердің шынын халі оқчасы ек. Түлеу үшін бек зұр сумылар келе башлағаш, халық еңілік ауыл жерлігі башлығына мүрәжағат еткен. Тек қиынлықтан оғына құтқара алмаған. Документы в данный момент нет. Мен бұл ерт бойынша сізге бір нәрсе де айта алмайым. Оларға түлеуі көп келе. Қой біреулер 2014-ші елден берілі ентіге. Ол оператор халықына олдан кесеткен болса, барысы да өз уақытында түлер еді деп ойлайым. Борышылары жиылып келмесейді. Если бы они ежемесячно как бы заранее предупреждали, может быть, они бы платили бы пораньше, как бы, как обычно. Түбәсі бітне аға, ұты андаю, бачқышы біткен, мұнда екі бала еші. Йұртының үшінде хал тоғы да ойаны шырақ. Фатирлара канализация тұрбалары өткерілмеген. Яңғырлар яуса тушамнерден су оға. Фоминцовлар ғойлесі әліге қадар бүтінісін өз кішілері білен түзетіп ешеген. Июнь үшін түлі оқағазларында капитал ремонт үшін 37 мың сум бұр үш келген. Мұны кім жібере, біздің білен келеші түзіші болмады, дейп отыр қожасы. Зачем должна заплатить? Мен не үшін түлерге тиешсің? Ремонт ясы башласалар нешікті түлеген болыр едік. Хоман юқ бет, қорағыз басқышларын енді халді. Бұлай барса барысы да жемірліп түшешек бет. Қой уақыт яңғыр яуып, түбе біздің үске ішілер деп юқларға да қорқабыз. Ана вот скрипит, пищит, тут это все валится. Квитанцияларда капиталь ремонт үшін ақшаны Татэнергосбытқа көшіруге керек деп жазылған. Бұл халге аңлатма кіртір үшін біз әлігі компания жетекшісіне мүрәжағат еттік. Онда айтуларынша 2014-ші жылдан башлап Татэнергосбыт һәм Тұрак коммуналь хужалық фонды ұйышмасы арасында келішу түзілі. 10 ел дауамында Бұлын урамындағы йорт капиталь түзікләндіру бойынша Тұрак коммуналь хужалық фонды идарәсіне қарай. Быйылның январынан идарәші ұйышма қушуы бойынша Татэнергосбыт квитанцияда ремонт үшін төлеуіні бұрыш етіп жібере башлаған. Договор түзілген, согласно шул заключеткен договор бойынша, Татэнергосбыт новый фонд жіберді поручение январда 2024 жылына. Согласно поручение Татэнергосбыт январда произвел начисление. Біз Тұрак коммуналь хужалығы фонды біленді әлімтеге шықтық, онда халіні бұлай оңлаттылар. Бұлын урамындағы 9-шы ерт көп еллар бірнінде идарәші компанияге де қорамаған. 2014-ші елден капитал ремонт үшін біздің ұйышма жауап бере. Шуңа көре 10 ел дауамында жиылған сумманы қазір борыш етіп жіберіге мәжбүр болдық. Ол сумманы үлішіліп тәтулей алалар. Оның үшін біздің фондқа ғариза яссыннар. Ремонт программасына әлі өзгерішілер кіртіп ола. Мұның үшін башқарма комитетқа мұражағат етсіннәр. Программа бойынша бұл ертқа ремонт 2043-ші елдағына ясаларға тиеш. Тек халық мұндай шартларда тоғын 20 ел яшаудан бош тарта. Йұртны капиталь түзікләндіру программасына ертерек кірту үшін қазір бинаның аварий халінде болуын ізбатларға керек. Мұны мақсус текшіру нәтижесінде дәулет тұрағы инспекциясы белгілейді. Көп квартирлы үйде ремонт бойынша квартир хужаларына заявление жазарға керек жилищный инспекция. Жилищная инспекция текшіру бойынша уже обращение жазарға керек болар исполнительные органы власти и региональные операторы. Йұртта яшаушылар борышларын төлеп бітірмесе ремонт та башланмаяшақ деген сөз. Әгер дәулет тұрақ инспекциясы тексеру нәтижесінде йұртының авария халінде болуы ізбатланмаса, халық идарәші ұйышмадан косметик ремонт жасауны талап ете ала. Әлмет районынан Әділя Закирова, Ирек Хабибуллин, Яңа ғасыр каналы.